Қазақ тілі мемлекеттік тіл. 1989 жыл 22 қыркүйек Қазақстан Республикасындағы тілдер туралы заң қабылданып, қазақ тіліне Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі мәртебесі, статусы берілді. 1993 жыл 28 қаңтар Қазақстан Республикасының тұңғыш конституциясы қабылданды. Онда қазақ тілі Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі болып бекітілді. 1995 жыл 30 тамыз республикалық референдумда Қазақстан Республикасының жаңа конституциясы қабылданды. Конституцияның 7 бабында былай делінді: Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік тіл қазақ тілі. Мемлекеттік ұйымдарда және өзін-өзі басқару органдарында орыс тілі ресми түрде қазақ тілімен тең қолданылады. Мемлекет Қазақстан халқының тілдерін үйрену мен дамыту үшін жағдай туғызуға қамқорлық жасайды. 1997 жыл 7 шілде жаңа Қазақстан Республикасындағы тілдер туралы заң парламентте қайтадан талқыланып, ол Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен бекітілді. Бұл заң бойынша қазақ тілі Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі, қазақ халқының ұлттық тілі болып есептеледі. Қазақстан Республикасындағы тілдер туралы заңның 4 бабы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қазақ тілі. Мемлекеттік тіл мемлекеттік бүкіл аумағында қоғамдық қатынастардың барлық саласында қолданылатын мемлекеттік басқару, заң шығару, сот ісін жүргізу және іс қағаздарын жүргізу тілі. Қазақстан халқын топтастырудың аса маңызды факторы болып табылатын мемлекеттік тілді меңгеру Қазақстан Республикасының әрбір азаматының парызы. Үкімет өзге де мемлекеттік жергілікті өкілді және атқарушы органдар Қазақстан Республикасында мемлекеттік тілді барынша дамытуға, оның халықаралық беделін нығайтуға, Қазақстан Республикасының барша азаматтарының мемлекеттік тілді еркін және тегін меңгеруіне қажетті барлық ұйымдастырушылық, материалдық, техникалық жағдайларды жасауға, қазақ диаспорасына ана тілін сақтауы және дамытуы үшін көмек көрсетуге міндетті.